Көгілдір отынға қол жеткізу құны 85 мың теңге. Екі ай бұрын Қазтрансгаз аймақ Түркістан облыстық өңірлік филиалының басшылық қызметіне келген Шалқар Омарбеков осындай мәлімдеме жасады. Ал техникалық құжаттар бір күн мен 10 күн аралығында толықтай дайын болады екен. Бұл тұста табиғи газды қосу үшін қиқымдалған құжаттарды қолға ұстаған азаматтардың әр есікті жағалауына кім кінәлі? Өз қызметтерін асыра пайдаланып, қарапайым халықтан артығымен ақша алатын мердігер компания қызметкерлеріне қандай тосқауылдар қойылады? Бұл туралы әріптесім Мақсат Тоқсанбай тарқатсын. Бұл жиында басқарма басшылары жарты сағаттық баяндама мен қызыл сөзді көпіртпей бірден көгілдір отынның көлеңкесінде қалып кетіп жатқан аудандағы мәселелерді ортаға салудан бастады. Осы ретте статистикаға жүгінсек, өткен жылы Түркістан өңіріне қарасты елді мекендерді газдандыру мақсатында республикалық және облыстық бюджеттен 17,6 миллиард теңге бөлініп, 58 нысанға құрылыс жұмыстары жүргізіліпті. Ал ағымдағы жылдың қаңтар айында 412 елді мекен табиғи газбен қамту мүмкіндігіне ие болған. 2020 жылға атқарылуға тиіс жұмыстарға бюджеттен 18,1 миллиард теңге бөлінген. Ендігі жерде қаралған қаражатқа 25 нысанның құрылыс жұмыстары жүргізілсе, оның екеуі келер жылға өтпелі. Әрине бұл жоспар, бірақ қазіргі таңда жоспарлардың жасалмай жатқан тағы бар. Мәселен, біршама уақыттан бері жұмысы мардымсыз қалып жатқан Сарыағаш, Қазығұрт, Шардара, Отырар, Келес және Ордабасы аудандарына қарасты агресс жұмыстары талқыға түсті. Қазір халыққа не айтамызды білмей отырмыз. Сол мәселе жөнінде қай кезде нақты орындалатын мәселе нақтылап айтпасаңыз деп осы агресс жөнінде жалпы Сарыағаш ауданында. Одан бөлек Қазығұрт ауданында қақпақ. Бағыс елді мекен, бірнеше елді мекендер қазір бүгінгі таңда уже айтатын уже халықтың алдында жаңағы сіздерді қалай шығыңыз цифрамды солай айтып отырмыз. Сондықтан мына жолы бізге нақты қай уақытта қандай белгілі бір уақытында дасын айтпасаңыз біз соны халыққа жеткізсек. Да, вы знаете прекрасно, что там нету ничего, агресс это не работает. На сегодняшний день совместно с акиматом района Сарыағашского мы составили смету предварительно. На ее восстановление необходимо 100 миллионов тенге. Все материалы по Сарыағашу были переданы в правоохранительные органы. Совместно с Казтрансгазом, возьмите, пожалуйста. Мы составили дорожную карту, комиссия выезжала, Интергаз, Казтрансгаз вместе составили дорожную карту, и там вот указаны две АГРС, которые вы спрашивали. Первый – это Жигулик жилой. Мы ее планируем запустить 1 сентября. Этого года, 1 сентября. Для этого сейчас мы должны восстановить исходные документы и предварительно найти 100 миллионов тенге. Этим мы сейчас занимаемся. По Таскескену аналогичная ситуация. Она в дорожной карте есть. Там ситуация... Есть замечания, вот по Жибекжолам возьмите, специально подготовили, чтобы вот было. Да, там мы уже, тоже рабочая комиссия выезжала на эту. Там ситуация, срок 1 мая стоит по Таскескену. Сейчас акимат, вместе с акимат-заказчиком, акиматом Сарыағашского района, также отрабатываем все мероприятия. Часть уже устранили замечаний, часть завершим 1 мая. То есть будем запускать ее. Таскескен... Таболина? Нет, Таболина, там же сейчас строится АГРС Таболина, расширение идет. Нет, не подключили, в этом году деньги выделили, в этом году, в конце года это. В конце года будем сдавать эту АГРС. На следующий год будем запускать. Жиын барысында басқарма басшылары Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясының мүшелері тұс-тұстан сұрақтың астына алды. Енді бірі тұрғындардың арыз-шағымдарын айтса, бірі созбалаңға салынған табиғи газдың жұмысындағы жымысқы әрекеттер қашан жойылады, бұған кімдер кінәлі деген ашынды сауалдарын жолдады. Жалпы осы проблемаңыз бар, осы жаңағы шумдар осы орталықта шығып жатқанда, яғни жаңағы газ турбан жүргізген компаниямен, яғни сіздердің араңыздағы подставной адам ба, сол адамдар жүр ғой жаңағы үйге қосатын трубадан үйге дейін тартатын адамдар, солар сізден лицензия ала ма, сізден рекомендация ала ма, олар қайдан пайда болады өзі? Олардың қолында бір құжат бар ма сол жаңағы газ жұмыстарын жүргізуге? И одан кейін олар жауапкершілігі бар ма олар? Кімнің алдында? Біздің алдында ма, сіздің алдыңызда ма жауапкершілігі бар ма? Соны түсіндіріші, осы екі ортада, осы даудың бар, осы екі ортада шығады. Мысалға Қызыл көпір, Қызыл көпірге газ келген мысалға, ол Қызыл көпір деген екі ауданда тұрады, бір жағы арыс, бір жағы байдырып. Газ келген, сіздердің мекеме ма, ана жігіттер 15-15 үйден бөліп алған, или үш көшеден алып алған. Сіз айтасыз, жаңа өзіңіздің безапасыңызды айтасыз, ал халық потребностьті айтады, ал елбасының партияның саясат біреу ақ. Халқың жағдайы. Сіз газ өзі ат бихет бет отысы дейді, ана мынау қолыңыз бетіп отысы. Сондықтан сіз маған ашып беріңіз, мына екі ортада ана адамдар кімдер ол өзі? Жаңағы келісім шарт негізінде
адамдарын көшеден үйіне дейінге кіргізгенде, ол да мердігер деп аталады. Ол да мердігер болып есептеледі. Оған лицензиясы бар, кез келген ұйым, кез келген жеке кәсіпкер, немесе жауапкершіліктеулі серіктестік қызмет түрін көрсете алады. Бұны оған сатып алу ма, жоқ сіздердікі ма? Жоқ, оны оны мысалы Түркістан бүкіл Қазақстан бойынша ол открытый рынок болып есептеледі, ашық. Не ол жерге біз мысалы Қазтрансгаз ретінде немесе әкімшілік осындай компаниялар кіреді, осында кірмейді деп ешкім оған сілтеп жол сілтей алмайды ол жер. Мысалы Алматыда газ өткізу 150 мың теңге тұрады. Неге деп? Тех условия тегін. Тех условия тегін. Всегда давали тегін деп. Өмір бойы тегін беріп бердіңіз. Егер сіз біреуге ақша төлесеңіз, ол бойынша камераға айтыңыз мұны. Кімге ақша бердіңіз? Сонымен біз тура сіздің сұрағыңыз бойынша тех условияны ақша берген үшін біз тергеу жүргізейік те, сол кімге ақша бердіңіз, сол кісіні мен көзіңізше тура осындай камераның алдында заявление жаздырып шығарып беремін жұмыстарды. Осылай деп жауап қатқан Қазтрансгаз аймақ Түркістан облыстық өңірлік филиалының директоры Шалхар Омарбеков бір абонент қосуға нақтыланған 85 мың теңгенің ішінде қандай жұмыстар атқарылатынын атап өтті. Жаңағы мердігерлер газ кірген кезде көшеден өзінің үйіне дейін 30 метр жерге қазір оңтүстік Қазақстан облысы бойынша бұрынғы Шымкентте де Түркістан облысы бойынша да 85 мың теңгені нарық белгілеген. Мысалы Алматыда 150 мың теңге. Ақтөбеде 120 мың теңге мысалы, 140 мың теңге болады. Таразда мысалы ол да басқа бағасы. Бірақ нарықтың белгілі 85 мың теңге. Сол 85 мың теңгенің ішіне кіретіні жаңа құрылыс монтаж жұмыстары. Тех условияны сіз айтып отырсыз, 40 мың адам келмейді деп. Иә, 40 мың адам емес, 200 мың адам бар. Мысалы, абонент бар, 200 мың абонент бар. Бұл 200 мың абонент бір уақытта келмейді, ол бір. Екіншіден жаңағы сенімхат арқылы келеді, сенімхат беріп жаңағы құжаттарды алған. Сол құжаттар кіреді ішіне, және де жаңағы техникалық құжаттардың бәрін дайындап, барлығын оның ішіне пломбаның бағасы жаңағы пусканалық болып кірмейді. Оған дейінгі жұмыстардың бәрін, құжаттардың бәрін жаңағы келісімшарт негізінде тапсырып беру керек 85 мың теңгенің ішінде. Бүгінде рухани Астананың 42 мың тұрғыны, яғни 26% газбен қамтылған. Негізінен Түркістан қаласын толықтай газбен қамтамасыз ету 11 кезеңмен жүзеге асырылады екен. Мамандардың айтуынша сметалық құны 20.2 миллиард теңгені құрап отыр. Ендігі жерде жаңа басшы көгілдір отын бойынша туындаған мәселелерді Нұр Отан партиясы Түркістан облыстық филиалы жанындағы партиялық бақылау комиссиясының мүшелерімен бірге әр ауданда аралап тұрғындардың өз аузынан естуді жоспарлап отыр. Мұндағы мақсат бармақ басты көз құсты әрекеттерге тосқауыл қойып, газ тарту жұмыстарын толықтай заң аясында жасау көзделген. Төрағалық етіп отқан жаңағы депутат айтылды, график жасалады. Графикқа жаңағы бұл келісім бойынша, бұл жаңағы отырыс бойынша протокол жасалады, сол протоколда график болады. Сол график бойынша енді қазір мысалы наурыздан бастап деп айтылды, мен шет жағасын естігенім. Сол наурыздан бастап график бойынша әр ауылға барып сол жаңағы түсіндірме жұмысын жүргіземіз. Ол дегеніміз бір күнде барасып ол адамдар жинау керек, мектепке болсын, автовызалға болсын, дом культураға болсын, сол жерге жинап барлық сол жерде айтылатын шаруалар. Мақсат Тоқсанбай, Ғалымжан Ерназаров, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.